Қош келдіңіз, Ерлан. Қалыңыз қалай? Бізге қалай жеттіңіз? Рахмет. Ең бірінші шақырғандарыңа рахмет. Мен сізге мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы Ерланның арманы актер болу болды ма өмірде? Жоқ. Менің бар арманым мұғалім болмау еді. Неге десеңіз, бүкіл нағашыларым ұстаздар. Енді мұғалім болған соң ақыл айтады. Я нотация есті өскен адамбыз ғой. Сол кезде бала кездегі Ерлан өзіне мынандай бір ой тастаған. Өлсем мұғалім болмаймын деп. Жүргеновке түскен кезде ең бірінші қуанғаным мұғалім емеспін деп қуанған. Басқа саланы таңдады. Yeah. Бірақ қазіргі таңда ең сүйікті мамандығым сол ұстаздық. Бәрекелді. Ұстаздық еткен жалықпас демекші, ұстаз болып қай салада жұмыс істеп жатырсыз? Жүрек Жүргенов атындағы өнер колледжінде бір мүшелімді сол колледжде берген. Yeah, ұстаздық еткен. Бір бес шығарылым жасадым. Оның алдындағысы, мысалы, Рүстем Жанаман, Зарина Кармен деген сияқты. Сіздің шәкірттеріңіз, иә? Мен шәкірттерім, иә. Түсінікті. Жалпы өнерде тәжірибе қажет пе, әлде талант қажет пе? Екеуі де артық болмайды ғой. Екеуін бөлуге болмайды. Талантсыз өнерде менің ойымша уақыт өткізудің қажеті жоқ. Тәжірибе ол уақытымен келетін процесс, сондықтан да ол өте қажет дүние. Тәжірибе бар адам ол өз-өзіне сенімді бола бастайды, нанымды бола бастайды. Өзінің айтар ойы көбейе түседі. Өзіңізбен өзіңіз қаншалықты жиі сырласасыз? Ой, мен көп сырласам. Мен жалпы адамдармен көп араласуды аса ұнатпайтын адам, неге десеңіз, өйткені мен толықтай өзім ішкі жан дүниеммен сырласып, мен жалпы адам баласынан ақыл сұрамайтын адам. Мен үнемі тек қана өзімнен сұраймын, ішкі жан дүнием не айтады, соны істеймін. Өйткені мен нақты сенетінім, адамның ішкі түйсігі не айтады, сол ақиқатты. Ал 10 адамнан сұрасаң, 10 түрлі ақпарат айтады, ақыл айтады. Ол 10 адамның пікірін тыңдағаннан кейін сіз міндетті түрде бәрібір өзіңізге қайтып келесіз де, соның қайсысы дұрыс деген сұрақ қоясыз. Сондықтан да алдағы айтып кеткен процестерге мүлдем ұрынбаймын, бірден өзімнен сұраймын, ішкі түйсігім не айтады, соны істеймін. Ал жалпы қазіргі кезде адамдарға не жетіспейді деп ойлайсыз? Енді бұл бір абстрактты сұрақ қой, жалпы ол жан жақтан келуге болады. Мен өзімнің позициямнан мейірімділік жетіспейді. Жалпы қайсымызға болсақ та осы бір қасиетті дарытсақ, осы бір қасиетті ішкене қолға алатын болсақ, менің ойымша бәрі орнына келеді. Және де тағы да бір азамат ретінде мені қатты бір мазалайтын мәселе ол мына жаппай мәдениетсіздік. Сол кәдімгідей жанымды қатты жегідей жейді. Неге десеңіз, кішкентай баладан бастап үлкен кісілерге дейін қазір қоғамдық көлікте отырсаң да, есіктің алдында отырсаң да сол бір жаман сөздерге, жаман қылықтарға қарның ашады, көзің көреді, қарның ашады. Ал өзіңізге қоятын жиі сұрағыңыз қандай? Мен кіммін деген сұрақ. Жауап таба алдыңыз ба? Таба алдым. Менде жалпы қазір үш мамандық бар ғой. Актер, режиссер және де осы театр педагогы. Осыдан 6 жыл бұрын мен өзіме сонда сұрақ қойған. Мен кіммін деген. 4 айда осы сұраққа жауап іздеп жүріп, түптің түбінде ұстаздықты таңдадым. Мен оны жалпы барлық жерде қай бір сұхбат болса соны айтамын. Неге десеңіз, ұстаздық ол өте сауапты мамандық. Бәрібір актер бол, режиссер бол, сенің ар жағында өзіңнің ішкі меніңді ойлайсың. Егер де мен жақсы рөл шығарсам, менің атым шығады, мені туралы біле бастайды деп. Режиссердің де мүддесі сондай. Ал ұстаз ол істеген еңбегін риясыз береді. Ол ар жағында қайтарымын күтпейді оны. Сондықтан да ол бар бір себеп. Екіншіден ол ішкі жан дүниемді соны қалады. Неге десеңіз, мен адам баласымен жұмыс жасағанды ұнатамын. Актерлармен жұмыс жасағанды ұнатамын. Кімге болса да әйтеуір аз да болса бір жақсы жағынан септігім тисе, сол үшін мен өзімді бақытты санаймын. Түсінікті. Әрмен қарай сұхбатымызды студияда жалғастырайық. Жаңа әңгімелесіп жатқан кезде ұстаз болмаймын деп сөз бердім деп сіз өзіңізге. Бірақ та тарихшы болуды да армандапсыз. Ол арманыңыздан неге бас тарттыңыз? Жалпы қазақта сөз бар ғой, әр нәрсенің өзінің қайыры бар деп.
Қазір айтатын әңгімен бәлкім мына қазір абитуриент болып отқан адамдарға болмаса өмірде бір қандай да сәтсіздікке ұрынса ол керісінше Алланың мейірімі екенін білу керек деп ойлаймын. Жалпы тарих факультетіне мен өз қалауыммен емес, білесіз ғой бізде бір жаман қасиет бар, біз оқу бітірген кезде кім болатынымызды қайда баратынымызды анық білмей шығамыз ғой осы. Жалпы мектептің жүйесін бір кем түсі осы да. Баланың жалпы болашаққа көзқарасын тастамайтын сол. Біз солай түстік, бізге КазГУ-ға барасың, тарих факультетіне тапсырасың деді, жарайды дедім. Содан кейін 3 балым жетпей, мен жалпы құладым, түскенім жоқ. Одан кейін құжаттарымызды іле шала алып, АГУ-дың сырттай бөліміне тапсырдық, ол жерде тіпті іле салмай құладық. Сөйтіп ауылға қайтып бір жыл қой бағып жүріп, бір жыл бойы сенен артық бишара адам жоқ. Сонда өзің қайғы қасіретке малынып жүрген сәттер. Бірақ келесі жылы Алла Тағаланың өзінің есебі бар екен. Мені мүлдем ойламаған жерге, я жалпы өнер деп мен ешқашан аңсаған емеспін, ешқашан сахнаға шығып болмаса бір ләм деген адам емеспін. Бірақ Темірбек Жүргенов атындағы ол кезде институт болатын, соған түсіп актер мамандығына түсіп кеткен жайым бар. Аяқ астынан ойламаған жерден болған кезде енді сізге біреу ұсыныс жасаған шығар. Бір жыл бойы сол мен тағы тарихқа дайындалып жүрдім. Өзім жалпы мінезім бар, бір бастаған нәрсені аяғына жеткізу керек деп. Оның үстінде қазақтың бір жақсы қасиеті бар, намыс деген. Сен өзіңнің қатарластарың, кластастарың бәрі оқуға түсіп кеткен кезде сен жалғыз өзің оқуға түсе алмау, ол өте қиын. Сондықтан да ауылда жүріп сол тарихқа дайындалып түптің түбінде мен түсемін деп, маған қажет болмаса да, бірақ мен бастаған ісімді аяқтауым керекпін деп жоспарлап жүрген. Одан кейін ағам бар, сіздердің әріптестеріңіз Серік Әбікенұлы, сол кісінің негізі ұсынысы тарих факультетін. Тарихты білсең жаман болмайсың деп. Одан кейін ол ешқашан мені бір жаққа өзімен бірге ертіп жүрмейтін, бірақ оқу тапсыратын кезде бұл таза журналистердің бір отырысына апарды. Ол кезде сіздердің әріптестеріңіз қазір радиода істейтін Бағдагүл деген рахмет қызы. Сол кісі көріп алып, бала сен Жүргеновке тапсырсаңшы деп. Мен айттым, жоқ, мен өнерде хабарым жоқ деп. Жоқ, сен баруың керексің деп қойма. Одан кейін ол мені немен алды? Жүргеновте емтихандар бір ай бұрын болады деді. Егер түсе алмай қалсаң, КазГУ-ға бара бересің деді. Осы жерде мен былай ойладым. Мен бір ай бұрын барам, ана тест деген құрғырды тағы да бір өтіп аламын. Кішкене опыт, тәжірибе жинайын да, одан кейін бар КазГУ-ма кәдімгідей саспай барам деген оймен бардым. Сөйтіп Бағдагүл мені ертіп алып жүрген. Ал ол кісі өзі алып барды ма? Өзі апарды. Содан не таңдайсың деді, бүйтіп қарадым да, оператор мырзалар отырғы, операторский дедім мен. Актерға барса іште, жоқ, мен үшін актерлық өнер деген ол, білмеймін, ол басқа бір планета, басқа әлемдікі сияқты. Аспандағы ай мен дейміз. Одан кейін операторский қарап отырсам, ол жерде талаптарда физика пәні бар екен. О, жоқ, болмайды дедім. Оператордың ішінде физика пәні болғаннан кейін таңдамадыңыз? Таңдағаным жоқ. Одан кейін Бағдагүл қоймайды. Енді дей тұрғанымен енді аласыз үшін бәрібір сол тестке бола келіп тұрсың ғой деді. Актерский таңдайсыз үш деді. Жарайды, бәрібір ғой дедім. Сөйтіп таңдағам, сөйтіп түсіп кеттім. Оған да түсу оңай емес. Жай барып түсе салдым деген. Оған өнер көрсетесіз, өнерлі болуыңыз керек. Қаншама сізге тапсырмалар береді, соның барлығын орындау керек. Осы талаптың бәрінен өтіп тұрсыз ғой демек. Мен бір апта сол жерде іріктеуде жүрген кезде, консультацияларға қатысқан кезде, мен сол кезде түсіндім. Мен өз мамандығым тапқанымды ұқтым мен сол кезде. Содан болып жұмыс жасай бастадым. Кейін ұлы ұстазымыз Рахилям Абдрахманқызы Машурова, сол кісінің шеберлік сыныбына барған кезде, ол кісі мені көрген кезде бірден айтыпты, мен мына баланы аламын деп. Ол кейін енді апайымыздың айтқаны. Сөйтсе ол кезде мені Әнуар Молдабековке ұқсатқан. Сол бір ұқсастық. Білмеймін қаншалықты, өзім ұқсатпаймын, бірақ ол кісі сөйтіп көрген екен. Сол бір Әнуар Молдабековке ұқсастығым бәлкім сол Жүргеновке түсуге бір септігін тигізген шығар. Ол Бағдагүл апай сізге кім болады?
Ол бағана Серік ағамның әріптестері ғой, достары араласып. Әріптес, дос. Қамқорлық көрсетіп, бір жол ашып беріп тұр ғой енді сіз. Септік қой, септік. Иә, себепкер болып. Жаңа айтып атсыз ғой, ағаңыз жайлы жалпы отбасында қанша адамсыздар? Мен әпкем бар. 79-шы жылғы. Есімі Назипа. Екеуміз ғана. Екі ағайындысыздар. Иә, екі ағайын. Ата-ананың жайлы не айтасыз? Қай жақтың тумасысыз? Жалпы мен руым Найман. Бірақ ана шығысты көрмеген Найманмын мен. Біз енді әртіс болғаннан кейін бүкіл Қазақстанды аралаймыз ғой, бірақ неге екенін білмеймін, дәл шығысқа жол тартпады. Дәм тұз тартпады. Туған жеріңіз? Туған жерім Алматы. Жалпы арғы аталарымыз сол Өскемен, сол Семей жақтыкі. Нағашыларым мына Талдықорған жақтан, Жалайырлар. Ата-анаңыз өнер адамы ма? Өнер, менің ойымша, біз нағашылардан бізде Әбікен Сарыбаев деген нағаш атам бар. Ол кісі кәдімгі Жетісу ауданының бас ақыны болған. Мына Сарыөзек қаласында мәдениет үйі бар, сол кісінің атында көшелері бар. Жалпы сол кезде Жетісудың намысын қорғап жүрген бас ақын болатын. Бәлкім содан дарыған шығар деймін. Енді ақындығым жоқ. Жігіттің жақсысы нағашыдан дейсің. Бәлкім. Бірақ енді үйде өнерге қатысты ешкім жоқ. Қай жылы, қай уақытта дүние есігін аштыңыз? Енді 1981 жылғымын, 14 тамызда дүниеге келдім. Өзіңіз отбасын құрдыңыз ба? Осы жайлы айта кетсеңіз. Отбасы құрдық. Бір емес, екі мәрте. Сол 5 балам бар. Бірінші некеңіз неге сәтсіз болды? Өмір ғой. Мен өзім әкесіз өскен адам. Сондықтан да түптің түбінде мен ойлайтынмын, ешқашан отбасы болатын болса, ешқашан ажыраспаймын деп. Бірақ солай болды. Анаңыз бен әкеңіз де ажырасып кетіп еді? Иә. Бірақ енді іштей бала болғаннан кейін ол бір бала кезде өзі жетпей тұрады ғой адамға. Әке, шеше, тіптен бір жылулық, махаббат жетпей тұрған кезде осы сөзді бала іштей береді деп ойлаймын. Өз өзіне сөз береді. Өмір болған соң, жағдайлар болғаннан кейін солай болады. Кейде өмірдегі болатын нәрселерге ол адамның жалпы ешқандай бір өзгеретіндей бір мүмкіндік болмайды. Сол болып жатқан жағдайға жалпы тез келген нәрсенің өзінің бастауы бар, аяғы бар. Біреуде ертерек сол аяқталады, біреу ұзақтау болады. Бірінші жарыңыз жайлы айтайықшы, себебі ол сіздің өміріңізде болған адам ғой. Неше балаларыңыз бар? Екі бала бар. Екі балаңыз. Қазір баламен қарым-қатынасыңыз қалай? Бар. Араласып тұрасыз. Араласамыз. Екі отбасыдағы балалар бір-бірімен араласады, бірге жүреміз. Ода отыр ештеңе жоқ. Ол енді әйелдердің бұл жерде даналығы ғой. Қазіргі таңда екі отбасы бір-бірімен араласу деген ол өзі басқа сыймайтын тарихта жоқ дүние деп ойлаймын. Бірінші келіншегіңіз жайлы қысқа да нұсқа айтып өтсеңіз. Өнер адамы болды ма? Өнер адамы, бірге оқыдық. Жалпы өте жақсы адам. Сондықтан да оның жеке басына ешқандай бір нем жоқ. Ол ең бірінші мен үшін менің балаларымның анасы. Ол ең басты статус. Ал қазіргі жарыңыз? Ол кісінің бойында өнерді тұнып жатыр, бірақ өнерге барған жоқ. Қазір үйде Құдай берген үш баласын бағып өсіріп жатыр. Менің ойымша әйел адамның негізгі функциясын, миссиясын орындап жатыр. Ол бала тәрбиесі. Бірақ біз көбінесе әйел адам бала тәрбиелейді деп ойлайды екенбіз. Негізі анасы да әкесі де тәрбиелеу керек қой. Білесіз бе, сіз дұрыс айтасыз, бірақ ана менен әкелердің тәрбиелері ол екі түрлі. Әке ол сөйлеп, ол балаға ақыл айтумен емес, әке өзінің іс-әрекетімен тәрбие береді. Ал анасы ол бағып, қағып, сол құлағына барлық жақсылықты, ақпаратты құйып отыратын адам. Балалар қазір өзіңіз айтып атсыз ғой жаңа, көбі қазіргі кезде сәл мәдениетке жақын емес десек те болады. Балалар деген аузына не келген айтады шыны керекше. Өзіңіз де сұхбаттың басында айтып өттіңіз ғой. Есік алдында тіптен балалардың әңгімесін тыңдасақ шошимыз. Соған қараған кезде мен кейде өз ойым ойлайды. Осы әкелеріміз үйде осылай сөйлей ме екен? Әлде аналар осылай сөйлей ме екен деген ой келеді. Менің ойымша бұл жерде біз баланы да ата-ананы да кінәлей алмаймыз. Қоғам кінәлі ме? Түсінесіз бе? Бұл жерде қазір сол телевидениенің де мәселесі, қазір түсіріліп жатқан кино мәселесі, осының барлығына еркіндік беріп қойғаннан кейін
Ал жас бала онун психологиясы калай жумуш жасайт? Эгер де мен телевизорда осуну, я, эстертүүгө мүмкүндүк беретин болсо, ягъни ал жаксы деген сөз. Ягъни менде аны ийликтеп, менде жасай алам деп. Сөзсүз сонтон да ал купия эмес го жалпы, акпарат куралдары өлкөнүн кадимкидей кару. Оган идеологиябыз дурус болуп, эгерде жакшы жагынан тарбиялайтын болсок, ал шайда бармайт. Бизде энди өкүнүчкө орой ал жок. Қазіргі түсіп атқан кинолардың барлығы қарап атсаңыздар, енді барлығы емес қой, бірақ қазір мына YouTube версиялары бар ғой жалпы кинолардың. Енді қарау мүмкін емес қой. Өкініштісі жақсы дүниелеріміз бар. Кәдімгі халықаралық фестивальдерде орын алып, я, үлкен бағаға ие болып атқан туындыларды ешкім қарамайды. Ешкімге керек емес. Жалпы бір өкініштісі әдемі дүниенің барлығы. Мағыналы дүниенің барлығы жетімді қазір. Ішінде керек емес. Қазір бір екі нотадан тұратын әуен болса, сол 3-4 сөзден сол қайталанып тұра беретін біздің миымыз соншалық тозақ ақпаратты қабылдамайтын дәрежеге жеттік қазіргі таңда. Сондықтан да осындай бір өкінішті жағдайлар бар. Бізде жалпы өнер адамдары көпшілікке үлгі. Халықтың алдында жүргеннен кейін, ел алдында жүргеннен кейін бала кезде бізде мысалы үлгі тұттық қой, қаншама әншіні, қаншама актерларды. Бірақ өсе келе олардың да жалпы қарапайым адам екенін өсе келе түсіндік. Және оны жақсы жағын, жаман жағында біле бастадық, иә? Сол сияқты, сіздер де қазір үлгісіздер. Көпке үлгісіздер. Халық алдында жүрсіздер. Одан қалды шәкірт тәрбиелеп жатырмын деп айтасыз. Өзіңіз де қандай бір үлес қосып жатсыз? Осында өнерге ме? Өнерге емес, жалпы елге, қоғамға, жастар тәрбиесіне, қоғамға. Бағана айтып кеттім ғой, менің енді негізгі мамандығым, жалпы жүрегім, жаным мен тәнім мен қалайтын нәрсем ұстаздық. Сондықтан да сіздің сұрағыңызға ол тікелей осы, бірақ сөзбен мен ұстазбын. Егер де сен ұстаздың да ұстанымы бар, Ерлан. Иә. Yeah. Сол себепті. Дәріс беріп отқан кезде алдыңда тұрған адамға сәл болса да өмірді түсінуге ең бірінші өз-өзін түсінуге мүмкіндік беретін болсаң, адаспауға, дұрыс жүруіне деген кішкене болса да бір жолына бір сәл бір өзгеріс жақсы жағынан өзгеріс бере білсең, менің ойымша сол пайда. Ол сенің бір адамың сөйтіп-сөйтіп жалғаса береді ғой жалпы. Бізде қазіргі өзіңіз айтып жатсыз ғой, балалар да, жастар да жаман нәрсеге құмар. Бір сөзбен айтқанда, оны тез жатталады, тез соны қабылдайды бала. Ал жақсы нәрсе жетім қалып жатыр деп айтсыз, ол да дұрыс. Сөзіңіздің жаны бар. Бірақ дегенмен біз жақсылықты көп насихаттасақ жақсы болмайды ма? Бұрындары жақсы нәрсені ғана насихаттаған. Сол үшін бәрі жақсы. Сіз үшін жақсы деген не нәрсе? Жақсы деген мысалы, жақсы отбасы, біреудің жетістігі, одан қалды жақсы адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасы, өнегелі ісі, ғибратты ғұмыры, осының барлығы жақсы игі іс. Ал біз өзіміз жастарға қандай да жақсылық жасап жатырмыз, қандай да өнер, өнегелі өнер жасап жатырмыз деп кейде іштей өзіңізде сұрақ бола ма, ойланасыз ба? Мен керісінше сізге сұрақ қояйыншы. Мысалы, жақсылықты дәріптейтін бағдарламалар жоқ емес, бар ғой? Иә. Өнеге туралы біздің салт-дәстүрімізді, ұлттық құндылықтарымызды да, ол кәдімгідей халқымыздың қазақи бір бөлігі бар да, топ, иә, халықтың. Олар кәдімгідей жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде өнер адамдары да бар. Мен де керісінше сізге сұрақ, сіз қалай ойлайсыз? Неге сол біздің, иә, үлкен кәдімгідей көп адамдар ғой енді, иә, үлкен қоғамның байлығы, қоғамның бір бөлігі жасап атқан еңбегі осы жалпы ортақ болып отқан жағдайға дәрменсіздік танытады? Мысалы, қандай дәрменсіздік танытады? Сіз айтып тұрсыз, өнеге туралы, жақсылық жайлы, отбасылар туралы да, салт-дәстүрімізді, өнерімізді дәріптейтін бағдарламалар жоқ емес, бар. Және де неге ол дұрыс насихатталмайды? Әркім әртүрлі қабылдайды, бірақ біз өнер адам болғаннан кейін, өнерде жүргеннен кейін, ел алдында жүргеннен кейін біз сол ақпаратты көбірек тарату біздің міндетіміз сияқты. Яғни ол жаңағы журналистер болсын, олар актерлар болсын, жаңағы әншілер болсын. Мен айтып отырмын ғой, өзім де мысалы әншілерге кәдімгідей қызығып, осы кісілер сияқты сахнада жүрсем екен, өнерде жүрсем екен деген ниетпен өнерге келіп қалдық шыны керек. Тура сол сияқты балаларды қабылдау үшін біз көп жақсылықты көбірек айтсақ жақсы болады деген ойдамын. Мысалы, ол жауыр болған әңгіме шығар, мысал ретінде келтірейін. Бірақ менің бойымдағы нәрсе. Біз бүкіл әлем, иә, таңдай қағып кәдімгідей қызғанып, қызыға да қарайтын
Димаш бауырымызды алайықшы. Кешіріңіздер мені. Біздің елде, е, сол бір үлгі тұтатын азамат қой негіз. Феномен қой. Бірақ не, бізге ол керек емес қой. Қай жерде көрдіңіздер сіздер үшін үлкен бір, білмеймін анда, Димаштың бір, е, кәдімгідей оны дәріптеп, міне қараңдар, Димаш сияқты болыңдар. Димаштың өзі таза үлгі бағын айтып отырсыз. Димаш Құдайбергенов жуырда ғана өзінің жеке үлкен кең осы біздің Саялда балабақша бар. Сол балабақшада жеке арнайы Димашқа арналған бір бөлме ашылды. Ол бөлмеде Димаштың барлық үлгісі туралы кішкентай 2 жастан 5 жасқа дейінгі балалардың бәрі жаттап алған. Сол балабақшадағы істейтін қызметкерлерге үлкен рахмет. Бірақ ол бір балабақшаның бір бөлмесі. Енді сол балабақша, ол балабақшада 450 адам бар. Ол балалар өсетін. Ол бәлкі болашақ қой бәрібір. Әрбір тәрбие ол бүгін болмайды, бірақ түптің түбінде ертең бір өнімін береді. Бірақ мен қазір үлкен масштаб туралы сөйлеп тұрмын. Сөйлестір ме? Кәдімгідей мемлекет деңгейінде осындай идеологияны. Бізде қазір кешіріңіздер мені, енді идеал санайтындай қандай жастар бар қазір? Жоқ қой. Сөйлестір ме, бізде қазір баған өнер адам деп отырсы. Өнер адамды қоя тұру керек, ғалым адамдарды. Сөйлестір ме, біз ненің болса да ұлы кәдімгідей қабілеті бар азаматтарымызды қажет қылмаймыз. Бәрі шетелде жүр. Бізге керек емес. Күні кеше біз театрда осы туралы сөйлесіп отырғанбыз. И сонда сұрақ туындады, сонда мықтылардың бәрі сыртта болатын болса, онда елдің ішінде жүргендер біз кім болдық деген сияқты бір-бір енді әріптестер арасында не болды. Өйткені шын мәнінде қаншама балалар проекттерін жасап отыр жастар. Бірақ оны қолдау жоқ қой. Сол бір ғалымды мысалы, жас баланы кәдімгі дәріптеп қараңыздаршы деп оны үлгі көрсететін болса қаншама балалар бар. Қазір бір жақсы жері мемлекеттің бір ұнайтын жері мына даму бала деген арт спорт деген нәрселерді кәдімгідей ол өте жақсы бастама. И керек десеңіз бізге мысалы енді комиссияда отырамыз, ол Жүргеновке келген кезде біз абитуриенттердің басқа деңгейде келетіндерін көреміз. Талапкерлеріміздің өнерді көрген, ол мүлдем басқа деңгей. Сол сияқты бағанағы мысалы жастарымызды үлгі тұтатын болсақ, олар тартылмай ма, басқалар да тартылмай ма? Енді қараңызшы, сізге деймінде жалпы қолыңызға билікті бердік. Осының бәрін неден бастар едіңіз? Бірақ нәрсе. Екі жерде өзімше кішігірім бір басшы болған жайым бар. Мен бір түсінгенім, басшылық болу менікі емес. Мен ұнатпаймын. Сондықтан да бұл сұрағыңызға жауап бере алмаймын мен. Мен басшы болсам, егер де мен бүтсем деген нәрсе аса ұнатпайтын сұрағым. Біздің бағдарлама арқылы ұсыныстар болса, жоғары жаққа жетіп жатса, ол орындалып жатса, нұр үстіне нұр емес. Өзім таза функционер адамым да. Жалпы менің мақсатым осы өнер, өнердің ішіндегі театр саласы. Мен осы бағытта ғана сөйлесетін едім. Абылай, жалпы қоғамды қалай өзгерту керек, елімізді қалай ілгері алға жылжыту керек деген нәрселерге мен айтамын. Мен бір нәрсені айтып кетейін, мүмкін мәдениетті көтеру керек. Біз осы 30 жылдан астам экономика деп келдік. Менің ойымша мәдениетке бет бұратын уақыт келген. Неге десеңіздер, мына коррупциямен күресіп жатамыз. Тәрбиесі бар адам, егер де біздің балаларымыз, қоғамымыз тәрбиелі болатын болса, мына мәселе өзімен өзі түсіп қалады. Неге десеңіз, отбасында тәрбие көрген адам ешкімнің ала жібін аттамайды, ешкімнің артық дүниесін алмайтын хақ. Театрға оралатын болсақ, жалпы өзіңіз актерсіз, театрда қызмет атқарасыз. Қазір қоғамдағы актердің беделі қандай? Актерларға қандай баға бересіз? Менің ойымша актер бағана да сіз айтып отырсыз ғой, негізі үлгі тұтамыз деп. Менің ойымша өнер адамдарда қоғамның бір қателігінің бірі жалпы өнер адамын үлгі тұтудың қажеті жоқ. Ол да қарапайым адам, ол да кәдімгідей қызмет етіп отқан, өзінің қолынан келетін жұмысын істеп отқан адам болды. Бір дана сөз бар ғой, ұлы адамның ұлылығын құрметте жеке басына бас сұқпа, көңілін қалады дейді. Ол да ет пен сүйектен жаралған адамдар. Қазақ халқы қашанда құрметтегеніміз ғой керек. Бірақ енді менің ойымша бүлі жарып етіп қараудың қажеті жоқ. Дәл өнер саласында жүрген адамдар рухани құндылыққа жауап беретін болса, дәл сондай кез келген тіпті сіздердің мамандықтарыңыз, сол врачтардың кәдімгідей еңбектері зор ғой. Неге сол кісілерді мысалы құрметтемейміз біз? Неге біз тек қана сол өнер адамдары деп қарап отырамыз? Менің ойымша бөліп жарудың қажеті жоқ. Алматының өзінемін дедіңіз де әңгімені қысқа қайырдыңыз. Алматы қаласынан боласыз ба сонда?
Мен сонау қаланың шетіндегі Айнабұлақ деген шағын ауданында туып өстік, сол жерде мектебімізді аяқтадық. Мен енді өмір туралы бір айта кететін нәрсем. Мен жалпы орыстармен өскен. Мен осы Жүргеновке түскенге дейін мен қазақша мүлдем сөйлемейтінмін. 17 жасыма дейін мен қазақша сөйлеу білмейтінмін. Оған ұқсамайсыз. Мені қазақ қылған, ішкі жан дүниемді кәдімгідей жүрегімді қазақ қып соққызған осы өнер. Сондықтан да өнер ол да ішкене болса да біздің мына жауыр болған қазақ тілі мәселесіне қандай да бір үлкен бір септігін тигізеді. Сондықтан да осы сәтті пайдаланып отырып, қымбатты көрермендер, мейлінше балаларыңызды өнерге, әдебиетке баулығандарыңыз дұрыс. Өнерге келген адам тағы не дайын болу керек? Қандай қайыншылықтармен бетпе-бет келдіңіз жалпы өзіңіз? Мен өзімді жалпы өте бақытты адамдардың қатарына санаймын. Өнерге де келуімді, мен жалпы өмірімде қандай жағдай болмасын, мен оның бәрін жақсылыққа жорайын. Сондықтан да кейін бұлай қарап отсаңыз, уақыт өте келе соның барлығы сенің бүгінгі Ерланға алып келетін сон бір сатылар. Сондықтан да менде өмірге де өнерге де ешқандай өкінішім жоқ. Біз бала кезде көп нәрсені армандап басқаша қараймыз өмірге. Есейе келе сенің өмірдегі жағдайлар сенің бала кездегі армандарыңмен түйсе бермейтін кездер болады. Саналы қазір иә кәдімгі оң солын біліп қалған Ерлан ол өзінің сөзіне жауап бере алады. Ең бастысы жасаған қателіктеріңді мойындай білу керек. Дұрыс айтасыз. Қателіктерді мойындай білудің өзі бір азаматтық ол. Сондықтан да еді, өмір болғаннан кейін қателеспейтін адам болмайды. Бірақ Алла қателестірмесін деп тілейміз ғой дегенмен. Өмір болғаннан кейін әртүрлі адаммен кездеседі, әртүрлі ортада болады. Жалпы сіз осы адамдардың қандай да бір бойындағы мінезін немесе қасиетін ұнатпайсыз. Өзіңізге ұнамайды. Жалпы кез келген адам ішінде жаман қасиет пен жақсы қасиет қатар жүреді. Енді қай қасиетке көбірек көңіл бөлсек, не көргіңіз келсе, қандай адамды көргіңіз келсе, сондай адамды көре салдыңыз. Кез келген жақсы адамнан жаман қасиеттер тауып алуға болады. Және де ең жаман адамның ішінен де жақсы қасиет табу. Бұл жерде сіздің сұрағыңызға бетіп жауап береді. Тыңдап үйренуіміз керек. Біз бір-бірімізді қазіргі таңда тыңдамаймыз. Өзге адам емес, біз үйдегі қасында жүрген адамдар тыңдаудан қалды. Сондықтан да егер де бір-бірімізді түсінуге, тыңдауға ұмтылатын болсақ, қалғанын сіз бағаны сұрап отырсыз, ол сұрақ өзімен өзі түсіп қалады. Өйткені шын мәнінде ең ашуланып тұрған адамды, ең жаман адаммен отырып, сіз сияқты бағдарлама шақырып, адами тұрғыда сөйлесетін болсаң, кез келген адамның жаман қасиеттері ол өмірінде болып отқан жағдайлардың жиынтығы әсері ғой. Сондықтан да жаман адам болмайды. Жаман адам ішіндегі жақсы адамды тани білмейтін адам болады. Мен сізге мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Өзіңіздің ұнамайтын қандай да бір қасиетіңіз бар ма? Өзімнің ба? Өзіңізге ұнамайды. Әлі күнге дейін осы мінезімді жеңе алмай келе жатырмын дейтіндей. Мен бір жаман қасиетім бар, ол қырсықтық. Кейде біз сізбен дауласып қалуымыз мүмкін, мен бірақ іштей білемін менікі дұрыс емес екен. Өзімнің айтқанымды істемей, мен тынбайтын адам. Кейін бірақ, енді жақсы қасиет деп айтайын ба, бәрі айналып кеп, бірақ сізден кешірім сұрайын. Бірақ дәл сол сәтте артқа шегінбейтін қасиет. Ерегеспен мінезім бар. Түбі кешірім сұрайтыныңыз бар. Мен жалпы адам баласынан кешірім сұрағаннан арланбаймын. Бірақ сол сәтте, сол ситуация уақытында дейсіз ғой. Сол сәтте ойындамай кетемін дейсіз ғой. Мен ер адамды жалпы аюға теңеймін де. Айтады ғой, аюды өлтіру үшін найзаның ұшын дейді де, тамағына тақа да, екінші жағын жерге тірей сал дейді. Аю ешқашан артқа шегінбейді ғой. Сол мінезіне бола, сол өз-өзін өлтіріп тастайды.
Сол сияқты ер адам да сондай. Мен жалпы шәкірттерім ана қыз балаларыма да сөйтіп айтатын. Ер адам деген аю сияқты. Сонда дәл сол сәтте ішкені шетке шығып кетті деп. Ол өз ішкені бет ашуланды, ашуланып қайтып келеді де. Өз сабасына келгеннен кейін барып айтатын да айтасың. Сол сияқты бізде сол аю іспетті сияқтымыз, дәл сол сәтте бізде бұны артқа қайту деген нәрсе жоқ та. Ал шындық үшін күрескен кезіңіз болды ма? Мен жалпы шындықты жақсы көремін. Ал өтіріктің құрсағында қалған кездері болды ма? Мен өзім өтірік айтқан кездерім бе? Иә, ал өтіріктің құрсауында қалған кездеріңіз болды ма? Енді мен мүлдем өтірік айтпаймын деген деп айтсам, енді өтірік болады. Жалпы кейбір сәттерде жағдайды ұшықтырмау үшін, біреуді жараламау үшін өтірікке жүгінетін кездеріміз бар. Біреуді ренжітіп алмау үшін, иә? Бірақ мен өмірімдегі принциптерім сол. Ешқашан өтірік айтпа деп. Ең басты өз-өзіңе өтірік айтпа. Біреуді алдасаң алдайтын шығарсың. Ең жаман әдет адам өз-өзіне өтірік айтқан кезде. Өз-өзін алдай бастаған кезде менің ойымша ең ұлы өтірік деген сол болады. Сондықтан да өзіңе өтірік айтпа деп айтатын сол. Сондықтан да кейін соның опық жесемді, бірақ тұрана шындықты айтуды жөн көрем. Ал енді осыдан 10 жыл бұрынғы Ерлан мен қазіргі Ерланды салыстыра аласыз ба? Ол кезде 33-те болған. Ол кезде енді өмірге деген мен не істеп жүрмін деген сұрақ туындаған кез. 33 жасында. 33 жасында. Оған дейін санасыз Ерлан болды. Хайлайлым, хайлым өнерде жүргеніңе мәз болып сөйтіп жүрген адамыз. Ешқандай дүниеге, еш нәрсеге қызықпайтын адам. Мен айтар, бір күндік өмірмен өмір сүрген адам. Ұнайтын айтыр. Мен тек ертең не болады деп ешқашан жоспарлаған емес. Мен сосын бір ешқашан кеше не болды деп, өткенде не болды деген нәрселерге бас қатырмайтын адам. Барынды бар, жоқты жоқты сөйтіп. Қазіргі, иә, қазіргі сәтпен өмір сүріп отқан. Бірақ 33 жасымнан кейін мен ойлана бастадым. Тоқта дедім. Тоқтаған сәтім болды. Тоқтап ойланатын сәт. Ойланатын сәт. Кіммін мен, не болды, не істеп жүрмін деген. Сол сәтте үйлендіңіз бе сіз? 33 жасыңызда әлде неше жасыңызда үйлендіңіз? Бәлкім отау ұрғаннан кейін ес тоқтатып атады ғой ер азаматтар. Мен ең бірінші рет 23 жасымда үйлендім. Санасыздық қой былай қарап отырсаңыз да. Сол екі бала да болды, ол баланың қалай өсіп жатқанын да сен өзің баласың ол кезде, шын айтайын. Неге 23 жаста? 23 жаста сол. Ал 33 жаста саналы түрде үйлендіңіз қайтадан. Демек, бірінші жарыңызбен 10 жылдай тұрдыңыз ғой? 7 жыл. Адамның саналы уақыты, санасыз уақыты деп айтпай қояйық, енді саналы уақыттар өзі сол 30-дан кейін келеді ғой дегенмен. Бірақ 23 жасыңызда ерте үйлендіңіз деп айтайын десем, 23 жастағы да ер азаматтар қайта қалыптасып алады. 23-те емес, тіпті ерте де есейетін адамдар болады. Біздің басымыз ондай бақ орнаған жоқ. Біз кәдімгідей өз уақытында серілік құрып, сөйтіп өнер қолап жүрген адамдармыз. Әйеліңіз қызғанған болу керек. Жалпы адам баласы, біз өзіміз ұстаз болғаннан кейін де, жалпы бізді сөйтіп тәрбиелеген адам қашанда дүзе жүру керек деп. Сондықтан да жаман жағынан серілік құрдық деп айта алмаймын. Біз өнер қолап жүрдік. Сөзсіз бе? Өнер, театр, гастроль, сол біздің бар ойымыз өнер болатын. Біз ешқашан мына біздің мына санамызда отбасы, балашаға, тұрмыс тіршілік деген нәрсе болған емес. Біз тек қана өнер, өнер, өнер деп жүрдік. Мен соны айттым. Соны қалай ойлайсыз сіз? Сол сәтте отбасыға уақыт бөлмей қалған сәттеріңіз көп болған сияқты ма? Иә. Оны мойындайсыз. Оны енді мойындаймыз ғой сол. Қазіргі таңда қайта көбірек уақытыңызды отбасыға бөлесіз. Қазір біз енді түсінген нәрсеміз, сен өз балаларыңа көңіл бөлмесең, ол балалар ешкімге керек емес. Сондықтан да оның әрбір жүрісі, тұрысы ол тікелей ата-анасына байланысты. Сондықтан да көбірек шамамыз келгенше, оның өзінде үлкен уақыт бөлуге мүмкіндік жоқ қазір. Бірақ шамамыз келгенше қандай да қолын жылт етіп босай қалса, әйтеуір балашаға бір жаққа апаруға, бірге болуға тырысамыз. Көп балалы әкесіз ғой енді. Бес балаңыз бар ғой. Аллаға шүкір. Бес баланы бірдей ойнатам деп жатырсыз жаңа. Бірдей уақыт бөлемін деп жатырсыз. Бірақ бір-бірімен қарым-қатынас кезінде қалай түсіндіре аласыз сіз ол балаларға? Жалпы сен ағайын, туыс, бауыр деп айтасыз, иә?
Onu biz kadimde бүрмөлө эми кадимде айттык, осылай-осылай деп түшүндүрүп салдык балдарга. Бул кийбир эки отбасынын балдары эки түрлүү карым-катнашта болот. Жагага типтен бир үйдүн балдарынын өзү бир нерсеге таласып айгыш. Бир бала болгон соң болот го. Ул бала эмес, кез келген адам бир-бири кандай да бир мүддөгө болот таласат сөзсүз. Энди ул биз адамый болмушубуз аны бала өлкөн деп өлө албайбыз. Ул биздин табигатыбыз сонда. Өнөрдүн де сол сыяктуу өз талаптары бар. Иә. Белгілі бір шеңберден шыға алмайсыздар. Актердің міндеті, яғни образы сомдау болды. Ал енді өмірде өзіңізге қандай да бір талап қоясыз ба? Қараңыз, актердің біріншіден менің түсінімдегі бірақ функциясы бар. Ол халыққа қызмет ету. Ол образ жасау емес. Біз образ жасау арқылы халыққа қызмет етеміз. Ар жағын қаз болатын болса. Тіпті маған жағымсыз кейіпкерді ойнайтын болсам, мен ар жағында азаматтық позициямда болсам, яғни мен ана жаман кейіпкерді не үшін сомдаймын? Соны көріп отқан адам содан жиренсе екен. Дәл сондай болмай қойса екен деп. Яғни бәрібір арт түптің түбінде бағана сіз жоғарыда қойды қандай қоғамға пайдаң бар деп. Біздің пайдамыз сол. Біз сол образ арқылы адамды жеркен. Иә, айтыр сол көрерменге сәл болса да бір ой тастай білсек, яғни сен бекер жұмыс жасаған жоқсың. Өмірдегі миссияңыз қандай жалпы? Ұстаз бол. Дегенмен жастарды тәрбиелеп ұстаз болып жүрсіз, е? Жалпы қандай да бір қасиетіңізді байқайсыз сол жастардан? Өзімнің қасиеттерімді біреуден көргенді ұнатпаймын. Мен тіпті өзімнің мектебім бар ғой, иә? Даралық мектебі. Жеке мектебіңіз бе? Школа актерской индивидуальности деген сөз бар. Неге десеңіз, өйткені әрбір адам дара. Сондықтан да бір адамның маған ұқсағанын қаламаймын. Ол өзінше дара, ол өзінің табиғаты бар. Ол сол өзінің табиғатын, иә, Құдай берген табиғатын дамытуға көмектесуіміз керекпіз біз. Ол баланың маған ұқсағанын қаламаймын. Енді адам болғаннан кейін әр адам әртүрлі ғой. Бірақ дегенмен бір ұстаздан үлгі алғаннан кейін сізге барып жүрген шәкірттер сіздің бір жақсы қасиетіңізді алғысы келеді ғой. Менің шәкірттерім басқа театрға барған кезде мен әйтеуір директорлар мен режиссердан еститін бір несі бар. Ешқашан кешікпейді, өздерінің жұмыстарына тиянақты, жауапкершілігі жоғары. Бұл енді өз бойымда бар нәрселер болғандықтан, бәлкім сіздің айтып отқандай, сол ол тәрбие. Сұхбаттасып отырған кезде өзіңіз айттыңыз, мен тіптен осы Жүргенов атындағы үлкен оқуға бармай тұрған кезде орысша сөйледім. Иә. Қазақша дұрыс білмейтінмін дедіңіз. Сізбен сұхбаттаса отыра мен сізден оны байқамадым. Қайта сөз саптауыңыз өте жақсы. Кітапты жиі оқисыз ба? Мен кітап оқимын, бірақ мен көбінесе сол мамандығыма қатысты әдебиеттерді оқимын. Кәдімгі көркем шығармаларға қолым тимейді. Біз енді бәрібір театрда болғаннан кейін сол көркем шығарма жұмыс барысында ғана оқимыз ғой. Тұр классикамыз болсын, қазақи драматургия. Бірақ өзім бір ниеттеніп бір нәрсені оқуға уақытым жоқ. Мен көбінесе мақсатым ұстаздық етіп болғаннан кейін жан жақты соланы өзімнің мамандығыма байланысты педагогикаға қатысты әдебиеттерді оқимын көбінесе. Болашақта әрине үлкен шәкірттер тәрбиелеңіз деген келеді жаңағы талантты дарынды шәкірттер тәрбиелейді деген ойдамыз. Бізге келіп сұхбат бергеніңізге уақыт бөлгеніңізге рахмет айтқымыз келеді. Енді бір сұрақпен аяқтағым келіп отыр. Адам ретінде, ер азамат ретінде осы қоғамда сізді не толғандырады? Қазақ ретінде жауап берейін. Мен жалпы қазақилық қасиетімізден айырылып қаламыз ба деген бір ішімде ойым, үрейім бар. Себебі сол байқұс тіліміздің жетімсіреп жүруі, қазақына өзімізге тән менталитеттің аса қазір бір үлкен бір сұранысқа ие емес екеніне. Ауылда өскен адамдар, ауылдың топырағында өскен адамдар ол ешқашан өз болмысын жоғалтпайды. Бірақ өкінішке орай біз қазір барлығымыз, ауылдың көбісі қалада. Біздің ауылдарға барсаң қарның ашады. Адам аз. Бұрынғы ауыл жоқ. Қартайып кеткен ауылдың бәрі. Үлкен кісілер ғана қалған. Кішкентай балалар мен үлкен ортадағы нағыз ауылдың тұрмыс тіршілігіне жауап беретін адамдар жоқ ол жерде. Мұның барлығы қалада жүр дейсіз. Бәрі қалада жүр. Ал қалада бағана мәселеге айтып көлейік.
Kalada kesin kersinçe. Bu mümkün mü katilesi vatkançı. Ben özümün baykağanı da aytıp otam. Nege deseniz, ben osu kazakı bolmısıma kaytıp kelgenime ben öte kuanıştım. Jäne de ben osu her bir sätti katty kadagalayım. Men bire orşa söyleyip kalsa, kazaktar orşa söylese de kadimde namıstanam ekende. Jındanam kerek bolsa. Ben ädii prinsipti türde eşkaşan orşa söylemeymin misal. Adamlar men jumıs barısında öner jönünde söyleşken kezde kede kommunikasiya bolu üşin özün түсүнөтүн тилинде сүйлөшөбүз. Жалпы үйдө балдарыма бизде отбасыда орусча сүйлөөгө кадимди тыйым салынган. Тыйым салынган. Яны болмайт. Балдар аны мультфильм, телевизор көргөн кезде орусча сүйлөйдү. Сол кезде бирден кагып сүйлөйбүз. Эй, казакча сүйлөйбүз деп. Жакшы Ирланд, олай болса болашагыбыз жаркын болсун. Амин. Я, коркунуч энди ал сийлет деген ойдомун. Алдагы убакта урпагыбыз мун жасаса Алла жаса өсүп келе жаткан балапандар эң бассы ата-анасын сыйлап билсе, элин жерин коргой билсе, бизде баарлыгы жакшы болот. Өнөрүбүз өчпөсүн, тек гана жакшы жаңылык менен, сүйүнчү жаңылык менен жолугайык. Бизге келип убакыт бөлгөнүңүзгө алгысым чексиз. Рахмат сизге дерге де. Силериңизге береке берсин. Олай болса, урматтуу көрөрмен, келеси сенбиде аман эсен жүздөшкөнчө, соо саламатта болуңуздар. Ар күнүбүз кубанычка, жакшылыкка толу болсун. Сиздер менен бирге болгон Айгүл Ысқақ.